Президентіміздің базар принциплеріне тек арланған ипотека кредитлері арқалы қалықты тұрақ жайменен тәмелеуге байланысылы қосымша әсіләржілар хаққындағы парманы қабыл етілген еді. Осы парманның мазмұны мәнісі бойынша Қарағалпақстан Республикасы әділік министрлігі қанегесі толық мағлұмат береді. Парманға текар 2021 жыл 10 декабрден дараматы жоғары болмаған хам тұрақ жай шарайықларын жақсылауға мұташ бұқараларға мамлекетлік бюджеттен субсидиялар төлеуде квартира майданың ең көп нормасын белгілеу амилияты бекар етілді. Дәсепкі төлемнің бір бөлігін қаплау үшін субсидиялар қатаң белгіленген 32 миллион сом мұғдарында. Пайыз төлемлердің бір бөлігін қаплау үшін субсидиялар бірінші 5 жыл дауамында 10%-ан асқан бөлігіне төленеді. Дәсепкі төлем хам процент төлемлерінің бір бөлігін қаплау үшін субсидиялар сатып алынып атырған квартираның бақасы ипотека кредитінің ең көп мұғдарынан артқан жағдайда да төленеді. Бұнда сатып алынатын квартираның бақасы ипотека кредитінің ең көп мұғдарынан артқан жағдайда бақаның қалған бөлігі қарз алушы тарапынан өз қаржылары есабынан, сондай ақ заңшылықта қадаған етілмеген басқа да қаржылар есабынан дәсепкі төлем суммасын арту арқылы төленеді. Бұқараларға ипотека кредитін алуда, біргелікте қарз алушы сыпатында оларменен бірге жасамай аттырған хам жақын туысқаны болмаған шақсыларды да тарту құқы берілді. Сондай ақ, электрон онлайн аукцион жеңімпазларына жер учаскасы бақасының 30%-ын аукцион жұмақланған күннен бастап, 5 жұмыс күннен кешіктірмей, қалған бөлігін 12 ай дауамында тең мұғдарда пайызсыз бөліп-бөліп төлеу құқы беріледі. 2022 жыл 1 январдан бастап жұмысты бөліп алып істеуші шөлкемлерге мемлекеттік тізімнен өткерген құрылысы тамамланбаған төбесін жабу жұмыстары орынланған көп квартиралы тұрақжайларды кредит таминаты сыпатында біреуге беруге рұқсат етілуі мүмкін. 2023 жыл 1 январға шеккен цемент өнімі хам энергия өнімлеуші базалт қапламалары импортында башқана бажысының 0 ставкасы қолданылады.